Ұлы адамдар ескерткіштерінің тұғырын өз орнатады, мүсінін болашақ соғады деген. Ақсулықтар есімдері елге мәлім қос жерлестеріне ескерткіш орнатты. Алғашқысы Кеңес одағының батыры Есмұрат Сиқымовқа, екінші мүсін академик Жүрінбек Сыдықовтікі. Ұрпақ біліп тағзым ете жүрсін дейді игіске ат салысқандар. Батырдың жарқын бейнесі халқының жадында мәңгілік сақталады. Ескерткіштің ашылу салтанаты баршаңызға құтты болсын деген келеді. Батыр рухына көрсетіліп жатқан мұндай құрмет бүгінгі күн жастар үлгі аларлықтай. Жансүгір ауылында Есмұрат Сиқымов атындағы мектеп бар. Тұлғаға арналған бюст осы білім ошағы алдына қойылды. Батыр баба отан соғысында елін жерін қорғаған ақсулық 6000 азаматтың бірі. Майданға дейін Қапал кентіндегі педагогикалық училищеде оқыған. Армия генералы Рокоссовский басқарған армияның қатарында талай шайқастарда ерлігімен танылған. Пасудова деревнясы үшін болған ұрыста бір өзі 2 сағат жауға төтеп беріп 60-тан астам жау әскерін жойыпты. Жауды жайратқан сол кезде ол небәрі 21 жаста болыпты. Ерен ерлігі үшін КСРО бойынша Кеңес одағының батыр атағы беріліп, Ленин орденімен марапатталған. Халық қаһарман есімін ұмытпайды. Егер де ескерткіш болмаса, барлығы ұмыт болады. Ескерткіш тұрғаннан кейін қастан өтіп жатқан оқушылар ойлайды, тұлғаларды көріп, біреу айтады, "Мына Совет үкіметінің батыры." Біреу айтады, "Біздің ауданнан, біздің ауылдан, ошақтан шыққан профессорымыз, академигіміз" деп айтады. Біз де сол сияқты болсақ, мына кісі сияқты батыр болсақ дейді. Бұның барлық ұрпақ үшін. Бұл күн ауданда игі ісі мен ғылыми еңбектерімен есімі ел жадында қалған академик профессор Жүрінбек Сыдықовтың да 100 жылдығына орай ескерткіш ашылды. Салтанатты шараға тұлғаның туған туысы, көзін көрген дос жарандары жиылды. Онда ғалымның еліне сіңірген өлшеусіз еңбегі, өнегелі ғұмыры кеңінен айтылды. Ол Қазақстанның гидрология және гидрофизика саласын дамытуға өлшеусіз үлес қосқан. Су асты қорларын тауып, шаруашылық саласының әртүрлі бағытына тиімді пайдалану жолдарын айқындады. 620-дан астам ғылыми еңбектің авторы, оның ішінде 40-ы монография. Енді былай қарасаңыз, Ақсу ауданынан шыққан алғашқы академик, Ақсу ауданынан шыққан алғашқы білімді азамат деп біледі елдің бәрі, солай таниды. Сондықтан бұл кісінің ұрпағы осы Ақсу ауданының балалары, осы кісінің ұрпағы деп білемін. Бүгін Ақсу ауданының азаматтары осындай үлкен тойды жасап, мынандай кереметті бюст қойып жатыр әкеме арнап. Сол үшін мен Ақсу ауданының әкімшілігіне үлкен рахметімді айтамын. Шара қос тұлғаға арналған ғылыми танымдық конференцияға ұласты. Оған елімізге белгілі ғалымдар, зиялы қауым өкілдері жиналды. Олар Есмұрат Сиқымов пен Жүрінбек Сыдықов жайлы зерттеу материалдарын таныстырып, тың дүниелермен бөлісті. Есмұрат Сиқымов осы Ақсу ауданының тумасы. Мен бұл кісінің биографиясын зерттеп, Белоруссияда қайтыс болған жеріне барып көрдім. Бұл кісінің жатқан жері қазір Украина мен Белоруссияның дәл шекарасында, Поседова деген село. Бұл кісі 4 рет ірі соғыс майданына кірген, 2 рет жарақат алған. Және қазіргі Белоруссияның Қазақстандағы елшілігінде бұл кісінің атында үлкен белгі тақта қойылған болатын. Және сол ауылды қорғап қалған 3 адам бар. 3 адамның бірі Есмұрат Сиқымов деп аты жөні алтын әріппен ойылып жазылған. Жүрекеңді мен бір жарты ғасырдай білем. Ол кісі ғылым академиясында жер туралы бөлім бар. Соның қатшысы болып атқарған. Студент болып жүріп жұмыс істеді, бір ғылыми жұмыс қатысқан. Ал енді оқу бітіргеннен кейін тікелей өндіріске барып, далаға экспедиция дейді геологтар. Соған шығып, соның бәрін ойдағыдай нелердің, басшылардың айтқанның бәрін қадағаттап істеген. Игі шара соңында қос тұлғаның рухына Құран бағышталды, мал сойылып, ас берілді. Артынша ұлттық спорт түрлерінен жарыстар өтті. Жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Амина Құдайберген, Ерлан Замбай, Жетісу арнасы, Ақсу ауданынан.